енді бүгінде бір қуанышты жаңалықпен келіп отырған шығарсыз деп үміттенеміз. Маған үнемі айтатын сұрақтарыңыз бар. Сіз оқушыларға сыйлықты қайдан аласыз? Сіздің бір демеушіңіз бар ма деп. Бізде мектепке үнемі демеушілік көрсетіп отыратын жақсы жандар бар. Соның бірі, бірегейі Елнұр мырза қонаққа келіп отыр. Елнұр мырза, қош келдіңіз. Қош көрдік. Қуаныштымыз. Неге қайырымдылықты біздің мектептен бастадыңыз? Біз бұған дейін директор болып танылғанымызға дейін бұл қайырымдылық жасап жүрдік, әр жерде, әр отбасыға. Менің өзімнің оқушы қызым, осындай директор бар, осы мектебіне барғым келеді деген нәрсені айтады да. Содан көріп барып мен сізге қараймын, неге менің балам бұл кісіге қызығады деп. Обычно жұрттың балалары енді ана мультфильм, мына мультфильм, бір неше түрлі дүниелер шығып кетті қазір. Ондай емес, ол сізге қызыққанда мен қуанып, сол сізге байланысып, бұндай директорды қолдау керек. Рахмет. Поддержка керек, өйткені жақсы адамға, тұлғаға еліктеп жатса, ол біз үшін де қуаныш. Сол үшін сіздің мектебіңізге демеушілік жасауға. Көрдіңіздер ма достар, қазіргі таңда көптеген іс-шаралардың басы қасында демеуші болып жүрген біз мектебімізде Елнұр мырза. Енді Елнұр мырза, сіз кәсіпкерсіз, білеміз, бірақ негізгі мамандығыңыз бар ма жалпы өзіңіздің? Ұжымдасым деп айтсам да болады. Мәссаған, мұғалімсіз ба? Дене шынықтыру пәнінің мұғалімі болғанбыз. Достар, көрдіңіздер ма? Ол бойынша жұмыста жасағанбыз. Солай ма? Неге мұғалімдікті тастап кеттіңіз? Сіз екі саланы бірдей меңгеріп жатқан, ол талант деп айта аламыз. Енді ондай талант бізде жоқ. Екі саланы бірдей ала алмай, кәсіп пен мұғалімдік қатар тұрды дағы. Соның кәсіпті таңдап, мүмкіндік болған жағына қарай, сонымен кәсіптің жолымен келе жатырмыз. Керемет. Енді бүгінгі жақсы жаңалығымыз сіздің мектебіңізге биылғы жаңа оқу жылына, Құдай қаласа, 100 оқушыға сумка, құрал жабдықтарын. Мәссаған, достар, естіп отырсыздар ма? 58-ші мектептің 100 оқушысына жаңа оқу жылына сумка және мектеп құралдары дейді. Көп рахмет Елеке, бұл деген үлкен жомарттық. Бұл кісінің айтып жасайтыны бар, айтпай жасайтыны бар. Сондықтан да бұл жақсының жақсылығын айтып нұр ұртасын дейді ғой қазақта. Елнұр мырза, енді не үшін бұндай қадамдарға барып жатырсыз? Еліміздің болашағы жастар. Ол жастар әрине ол мектептен басталады, алғаш табалдырығы. Сол үшін сол кезден бастап сол кісілер жас бүлдіршіндерімізді қолдасақ, еліміздің болашағы жарқын болады деп ойлаймыз. Сіздің қазір жасап жатқан демеушілігіңіз ол біздің қазіргі мектептегі оқушыларға да және мені көріп отырған барлық Қазақстанның оқырмандарыма да үлкен бір игі іс ретінде есте қалатыны анық. Мен еліме не берем, ұлтқа қандай қызмет атқарам деген осы ұстаным жүрген азамат екенсіз. Өзім ризашылығымды білдіре отырып, әр азамат өзінің еліне не берем деген сұраққа жауап іздейтіндей болса, әр азамат игі іс жасауға асықса, онда біздің еліміз көркейетіні анық.